бастамасынан қандай сабақ өтіп деп жатқанымызды білейік, иә? Мынау биосфераның шекарасын анықтайды. Bu yerге балаларды қараймыз. Сіздер біз барлық қабаттарды білдік, иә? Мына стратосфера қабаты, озон қабаты, бұл қай қабатқа жатады? Атмосфера қабатына, иә? Енді біздегі литосфера қабаты және гидросфера бұл қабаттарды мантия өтіп болып, ең соңында бүгінгі төртінші қабатымыз қандай қабат екен? Биосфераның шекарасын байқадыңыздар ғой, иә? Яғни тіршілік қабат, иә, балалар, иә? Өсімдік, жануарлар, барлық ненің тіршілік ететін қабат. Енді дәптерлерімізді ашып, бүгінгі күнді жазыңыздар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы табиғат зоналары мен биіктік белдеулер. Жазыңыздар дәптерлеріңізді. Сабағымыздың тақырыбы табиғат зоналары мен биіктік белдеулер. Тақырып жазып қойдық. Оқу мақсаты 8-3-4 табиғат зоналары мен биіктік белдеулердің қалыптасуын түсіндіреді. Мақсаты табиғат зоналары биіктік белдеулердің қалыптасуын түсіндіреді. Табиғат зоналары мен биіктік белдеулерді түсіндіреді. Жазыңыздар ма тақырыпты? Жазыңыздар, да? Енді балалар, мына 3 минуттық сіздерге осы табиғат зоналары мен биіктік белдеулер кішкене бір видеоны көріп шығайық. Сол видеода түсінген, тыңдағанын кейбіреуін дәптерлеріңізге түртіп алыңыздар. Тағы артына бір-екі сұрақ қойып жіберемін. Яғни бұл видеодан кейін мен сіздерге кең көлемде тақырыпты түсіндірмеймін. Түсінікті ғой? Сондықтан міндетті түрде қарап отырайық. Өсімдіктер мен жануарлар әлемі, климат пен топырақ бәрі табиғи зоналар бойынша өзгереді. Осы роликте біз жердің негізгі табиғат зоналарын, олардың ерекшеліктерін және биіктік белгілерін танып білеміз. Тундра солтүстік жартышардың арктикалық жағалауларына алып жатыр. Климат өте суық, жел күшті. Қар жері 9 ай бойы жауады. Өсімдіктері мүлдем қына. Тіршілік күрделі жағдайларға бейімделген. Орманды тундра. Тундра мен орман арасындағы өтпелі зона. Қайың мен самырсын өседі. Оңтүстікке барған сайын орман үлесі артады. Өсімдіктердің түрлі құрамында өзгеріс байқалады. Тайга қылқан жапырақты ормандар солтүстік жартышарда орналасады. Қарағай шарша самырсын өседі. Жаз ылғалды, қыс суық. Тайгада батпақты аймақтар өзен суы мол болады. Топырағы күлгін деп аталады. Аралас және жалпақ жапырақты ормандар материктердің тегіс жағдайында танылған. Шарша немесе мол өседі. Температура ылғал жеткілікті табиғатта. Орманды дала зонасы. Орман мен дала арасындағы өтпелі аймақ. Шөптесін өсімдіктер мен сирек ағаш түрлері кездеседі. Дала зоналары екі жартышардың қонжай белдеуінде орналасқан. Шөптесін өсімдіктер көп. Агрономияға қолайлы егіншілік дамыған. Прерий солтүстік Америкадағы дала. Пампа оңтүстік Америкадағы субтропиктік дала. Шөлейт және шөлдер. Жауын-шашын өте аз, өсімдіктер сирек. Топырақтың құрамы тақыр, қиыршықтасты тундра. Шөлдерде су көздері оазис және шығатын жер асты сулары шарттары. Субтропиктік орман зоналары. Оңтүстік жартышардың батыс жағы қатты жапырақты мәңгі жасыл ормандар. Шығыс бөлігі ылғалды субтропиктік ормандар. Саванна ыстық, маусымдық ылғалды климат. Биік шөптер мен сирек ағаштар өседі. Жануарлар әлемі өте саналған. Жираф, буйвол. Ылғалды мәңгі жасыл тропиктік ормандар. Экватор маңында орналасады. Өсімдіктер қабаты 3-4 деңгейлі. Жар тас өсімдіктер астыңғы қабатта бұталары аз. Қызыл сары топырақтар алған. Гумбольдт бұл ормандарды гелиад деп атаған. Биіктік белдеулер. Тау бөктерінен жылжыған сайын табиғат өзгерісі биіктік белдеулер деп аталады. Әр 100 метр биіктеген сайын температура өзгереді. Әр тау жүйесі өзіне тән белдеу жинағына ие. Скандинав тауларында тундрадан мәңгі жасыл орманға дейін белдеулер таралған. Тибет биік таулы шөл басым. Қазақстандағы Тянь-Шань таулары 600-800 метр аралаған шөлейт, одан жоғары орманды дала 200-800 метр, жапырақты орман 3500
ешкімге айырмашылық. Жер табиғаты климатқа, ылғалға және биіктікке байланысты өзгереді. Табиғат зоналары мен белгілерді тану, табиғатты қорғау және түсіну үшін маңызды. Енді балалар, келесі табиғат бізде табиғат зонасы деген табиғат зонасы деген не балалар? Ландшафттағы жануарлары, өсімдіктері, әлемі құсас өте ірі табиғат кешенді айтамыз. Яғни балалар, осы табиғат кешенінің өзі бірінші климаттық белдеулерге байланысты болады. Естеріңізде болса, біз климаттық белдеулерді өттік қой, кім айтады, қанша климаттық белдеу бар деді? Айтыңызшы. 13 климаттық белдеу бар деді. Осы климаттық белдеуді біз кім анықтап беріп еді? Алиса Борис Павлович, бұлай отырамыз. Енді осы ормандар, былайша айтқанда ормандар осы зоналардың пайда болуының ең бірінші ылғалдану, яғни бүйірде буланушылық, ылғал мен жылу өте бізге байланысты екен пайда болуына байланысты. Енді бірінші ылғалдану болу үшін балалар ең бірінші жауын-шашын көп жауы керек. Сол кезде жауын-шашын көп жауған бөліктерге аудандарда не болады екен, ылғалдану процесі жоғары болады. Егер де жауын-шашын аз болып буланушылығы одан болса, бөліктегі нелер қандай болады екен, буланушылықтың жетіспеушілігі болады. Ылғалдану тұрақсыз зоналар болады. Олар жауын-шашын біріккенде түспейді, құрғақ маусым, құрғақ таулар, сабан, ландшафты, мусордар аралығына қалайдағы облыстар байқалады. Ылғалдылығы қолайлы зона, яғни атмосфералық жауын-шашын жылдық жиынтығы шамамен булану мүмкіндігі мөлшеріне тең, жалпы жапырақ орманды дала, ылғалды сабан, ландшафтарға дейін. Бұл біз енді жерде жазып тұрмыз деп, бірақ осы ылғалдану коэффициентін анықтау үшін бізде арнаулы формула бар. Яғни ол ылғалдану коэффициенті жауын-шашынды неге бөледі екенбіз? Буланушылыққа бөлеміз. Біз енді осы ылғалдануы, болмаса сүйердегі ылғалдану көптігін білу үшін бізге берген тапсырманы мына формуламен ести алады екенбіз. Жеткілікті ма буланушылық? Жеткіліксіз бе? Біз анықтай алады екенбіз. Яғни түсінікті ғой, енді мына біздің алдымыздағы балалар, енді табиғат зоналарын картасы. Мен жаңа сіздерге айтып, табиғат зонасы ол әрбір экваторлық белдеулерге байланысты табиғат зоналарын істейді, пайда болады. Яғни климатына байланысты топырақ қалыптасады, яғни сол климатына байланысты өсімдік қалыптасады, жануарлар қалыптасады. Соны біз жалпы айтқанда не деп айтты? Табиғат зоналары деп айтты. Енді осындай табиғат зоналар өте көп. Соның ішінде Қазақстанда да мен айтып кеткім келіп тұр. Себебі Қазақстанда бізде 4 табиғат зонасы бар. Ол орманды дала, одан кейін дала зонасы, шөл зонасы және шөлейт зонасы және шөл зонасы 4 неден табиғат зонасының тұрады екен. Енді келесі, мынау табиғат зоналарды арктикалық шөл зонасы дейді. Мынау табиғат зоналары ендік бағытта өзгеріп отырады. Қандай бағытта? Ендік бағытта, жазы бағытта, яғни экватордан солтүстікке қарай табиғат зоналарының барлығы не істейді? Орман болса, сонда табиғат зоналары ормандар не істейді? Азая ма, көбейе ма? Солтүстікке қарай не істейді? Азая. Жануарлардан түрі не істейді? Азая. Өсімдіктер түрі азая. Климаттарымыздың да несін өзгереді. Екі жақын Антарктида, Арктикалық табиғат зонасы ендік бағытта не істеп отырады екен? Өзгеріп отырады екен. Яғни жаңа арктикалық шөл зона дегеніміз арктикалық белдеудегі зоналар. Қысқаша айтқан кезде енді бүйірдің топырақ жетілмеген, ауа райы өте суық, білесіңдер, және бүйірдегі тундра, мөл, құна сияқты нелер өсімдіктер
бөлікте ақ аю, ақ тиін сияқты өсімдер қалыптасады. Яғни одан кейін оңтүстігіне қарай қандай туындра және орманды туындра қалыптасады. Яғни енді оған қарағанда кішкене бұтал өсімдіктер көбейді, жануарлар түрлері көбейді. Келесі, енді балалар, біз қазір осы екі зонада, ол субарктикалық белдеудегі зонаны айттық. Енді мына қоңыржай климаттық белдеуге кірейікші. Қазақстан қандай климаттық зонада? Қазақстан қандай климаттық зонаға кіріп тұр сонда? Дұрыс айтамыз балалар, яғни Қазақстан қандай климаттық зонаға кіріп қоңыржай климат. Олай болатын болса балалар, мына картада өте картаны қарсыңыз, тайга қандай тұр? Жасыл. Атластарыңызды ашып қойыңыздар, табиғат зонасын қарап отырасыз. Яғни мына түстің бәрі тайга. Тайга дегеніміз балалар, томбасы бағын. Қазір шыршақ мысалы, майқарағай, самыр, фунио, барлығы осы қылқан жапырақтың өсімдік, биологиядан өткесті қылқан жапырақтың өсімдіктер дегеніміз, ол жаңағы майқарағай, самыр, осылар жетеді. Және қараңыздар, осы жерде мынау ашық түсті болған, ол жалпақ жапырақты ормандар. Яғни ол ерде уже қайың, терек сияқты өсімдіктер өседі, табиғаты да өзгеше болады. Бұл қоңыржай климаттық белдеу. Соның ішінде осы айырылған қоңыржай климаттық ішінде біздің қандай орман дала зонасы, біздің Қазақстанның жартылай кішкене солтүстігіміздің өңірі, соның ішіндегі шөл, шөлейт зоналар істеліп жатыр, алып жатыр. Келесі. Орманды дала, мін көріп кештер, орманды дала зоналар алып жатыр. Қоңыржай шөл, айтты сіздерді Орта Азияда табиғат ылғалды ормандар дейді. Енді балалар тропиктік ылғалды ормандарға келетін болсақ, берде тропиктік ылғалды ормандарымыз. Тропик дегеніміз өзі қай белдеуде жатыр балалар? Тропиктік белдеуде. Тропиктік белдеудің климаты өзі қандай өзі? Қандай? Өте ыстық, температурасы құрғақ. Яғни осы жерде тар өсімдіктері, жануарлар істеп қалыптасады. Енді осы тағы да өте қандай ормандар бар екен? Тропиктер, субэкватор екеуінде саванналар орманды алқаптар. Яғни бұл Африканың қай бөліктері? Мына солтүстік бөліктері, Арабия түбектері. Неге? Қараңдаршы, енді осы бөліктер қандай өнерде, қандай шөл бар? Әлемдегі ең үлкен дұрыс айтамын, Сахара. Олай болатын болса, бұл тұстардағы жаңағы жыландардың түрлері, тасбақалардың түрлері, және де кейбір жаңағы саваннаға байланысты бұтал өсімдіктер, жирафтардың, басқа да нелердің, жануарлардың, және Нил өзендері бойында крокодилдердің өмір сүрулері, Амазонка өзендерінің бойында. Енді соңында ылғалды экватор орман. Яғни ылғалды дегеніміз мәңгі жасыл орман, биік. Амазонка орман білеміз ба? Амазония джунглиді Африкадағы білеміз ба? Және Индонезия. Бұлар деген әлемде ең биік бірнеше қабаттардан тұратын өсімдіктері, маймылдардың түрлері барлығы осы жерде істейді, мекендейді. Бұл біздегі жалпы не бойынша бұл ендік бағытта болатын табиғат зоналары. Мен көбісін айтпай, қалған сіздердің жұмысын жасаған. Енді балалар, осы жерде бізден жер бедері жазықтықтан басқа не бар? Тау бар, білеміз, мысалы Гималай таулары бар, Қазақстанда Тянь-Шань таулары бар, көріп тұрсыздар. Енді осы табиғат зоналардың биіктік белдеулері бар ғой, балалар, бұлар өзі биіктікке қарай не істейді екен? Зоналар өзгеріп отырады екен. Мысалы, біз үлкен температураның үлкен кезде айттық. Температура неғұрлым жоғары болған сайын ауа райы не істейді? Азайып төмендейді. Олай болатын болса, мынау биіктік белдеулер тропиктік ормандар. Одан кейін оның климат тағы өзгеретін, топырағы аралас ормандар болады екен. Одан кейін тайга, қылқан жапырақты ормандар, содан кейін альп шалғындар, шөптесін өсімдіктер, ең соңында аяқ мұздары болады екен. Кез келген таудың бойының шынында не бар? Неге ол мұз жатады? Температураға байланысты мұз жатады. Сондықтан биіктік белдеудің өзіне тән нелері бар, табиғат зоналары бар. Түсінікті ғой? Енді балалар, бүгінгі сабақты мен сіздерге ойлаймын, түсінікті болды деймін. Енді олай болатын болса, ары қарай тапсырмаларды жұмыс жасайды. Шөл зонасының тапсырмасы.
шөл зонасы сіздер мына шөл зонасының тапсырмасы толық мына маркерді оқып отырып орындап неге график таудың тектігі бойынша қандай метрде қандай таулардың тектігі жазасыздар қандай табиғат зонасы сіздерге берсеңіз ба так екінші шөл зонасы ой шөл зонасы иә сіздерге мына бойынша Сағанлығы сирек ормандар, қатты шашақты ормандар өріп қандайсыздар да, мына ерге сызып, ойыз топырақ жануарына мән бересіздер. Линейка берейін, линейканы сызып, топырақ линейка бар сызып, так, сіздер балалар, мына ылғалданың коэффициентін, Қазақстанның ылғалданың коэффициентін есептеп шығарып, қаншалықты берекетпен жеткіліксіз екенін мынадан көрсеңіздер. Түсінбеген бала менен сұраңыздар, бұл тапсырма ғой. Сондықтан алдарыңызда, арластарыңызды ашыңыздар. Бірінші топ болғанда қоңырауды басып қояды, басасыздар. Бірінші болды. Қандай болды? Одағы комиссиясы табу керек. Және біз үш нүктені алдық. Ол оңтүстік, солтүстік және батыс. Яғни біздің батысымызда уланышының мөлшері 700 тонна, ал жалпы мөлшері 400 тонна. Оның коэффициентін есептегенде бізде 0,0 Қанша болды деп есептедіңдер? Қанша болды? Қайтып тұрды? Бірінші жауышасы қанша болды? 400. Қандай? Уланышы қанша? 700 болды. Так, мен бекет жазып кетті. Қанша болды? Ары қарай. Келесі, екіншісін жазып айтыңызшы беріңіз. Бізде аз дедік. Онда уланышының 900 тонна, жауын-шашын мөлшері 200 тонна. Ал шыққандардың 422. Молодец, 122. Келесі. Ал келесі онда уланышының мөлшері 1000 болды, ал жауын-шашын мөлшері 400 болды. Яғни біз 400-ге бөлдік, сонда 2,5 шықты. 2,4 қанша шықты? Ең осы үшіліктен таптыңыз. Ең осының қайсысы мерде? Жеткілікті ма, жеткіліксіз ма? Тоқтайсыз, қостайсыз? 0,157. Так, коэффициент көрсетейік тұрған, жаз. Коэффициент тұрған. Үлкен ғана. Я. Қандай? Жеткілікті. Жаз. 0,27 жеткілікті тұрған. Яғни, дұрыс. Біз 0,27 иә, молодец. Яғни, қандай бүйірде? Жеткіліксіз болып тұрған. Яғни, аймақтар болуымыз мүмкін. Қандай? Шөлді аймақтар болуымыз мүмкін. Екіншіге сіздер коэффициент 0,27
%120. Bu da Kızılırmak'ta qanday üçüncü. Жеткілікті, яғни бұл жеткілікті аймақтан ең жеткілікті деген бұлар, яғни комитетті есептеу бойынша балалар неге қарап жүрейік, мына формула есебінде қалсын, мына бірінші топ дала зонасы есептеп бізге шығарып берді. Кез келген осындай формула болғанын болса, осы есептеп шығарасыздар. Олимпиада сұрақтарында да тесттерде кездесіп жатыр. Жарайсыздар, отырыңыздар. Сіздер өздеріңізге 3 балды белгілеп қойыңыздар болғанда, бірінші болдыңыздар, сұрақтарыңызды сіздерді жоғар адам қалуге Қазақстандың алып көрген, иә? Оның екеуінде бірдей табиғат зоналары бар. Жануарлары ұқсас болады. Ерекшелігі Еуразия мен шөл зонасы аумағы үлкен болады. Және озон, электрон, Тағы, ең бірінші, қандай зонаға жүріп құлақ істейсіз? Жөзгенбесін қандай? Содан кейін зоналарымыз қандай болып келеді екен? Яғни естеген сайын не өзгеріп отыр? Температурадан кейін өзгеріп отыр? Сандары, иә, биіктігі, биіктікте жатыр екен? Яғни жоқ, өзіңіз бес, жоғары дене жатыр екен, биіктікте жатыр деп отыра ғой. Екі бал ойын, сіздер сәл иә. Сәл отырастар өзіңіз, тағы үшінші топ сіздер келіңіздер. Картаға барсаңыздар болады, сіздер барыңыздар, картаға бар. Я әркімнен орынды қасынан ұтаймыз. Біз савана және сирек ормандарын таңдадық. Савана және сирек ормандары ол бізге субэкваторлық белдеуде орналасқан. Қандай түспері екен өздерге? Бұл сары қоңыр түсте белдеуінде. Табиғат зонасы ол бізде савана және сирек ормандары. Климаты тропиктік белдеуде орналасқан ыстық белдеу. Топырағы қызыл гранитті. Өсімдігі пальма ағаштары, бауыр ағаштары. Бауыр ағаштары. Жануары, тіл, жираф, арыстан. Тіл және жираф қандай? Арыстан ұсын. Енді, я бала үшін моменті байқамайында, үйдегі осы кестені сызып, қалған ормандарына зоналарды жазып келесіздер, яғни сабақтың үстіне істеп. Және осы жерге мына картадан қарап отыр, тайга зонасы қай жерде екен көрсете аласыз? Ұлтасымен айтыңыздар. Ұлтасымен, иә. Тайга зонасы қана? Тайга зонасы. Қоңыржай белдеуде орналасқан. Түсі қандай әмелі көрсетеді? Түсінде жасыл. Иә, қайда жасыл, яғни ормандар. Қайда ормандар көрсеткен ме сонда? Балқарағай, Айғарағай, иә? Жалпы қапырақын ормандар дегенде болмаса аралас деген қалай түсінеміз? Аралас. Өрде қылқан да, қайын да, сиректе өстеп өседі. Сондықтан аралас ормандар deyince отырамыз. Кетіп алып. Қазіргі тапсырмаларымыз түсініңіздер ме? Айналысыңыз, иә? Бетіне жасалған. Енді келесі ал. Так, мынау қатар бірінші ылғалданып қайтсек бойынша 3 балды қойасыздар, қалған 2 топ сіздер жауаптарыңызды қарай отырып, кішкене екі балдар сіздерге бердім. Недеріңізді есеп қойыңыздар сіздерге. Так, енді так, дала зонасы. Дала зона, мынау екінші тапсырма тестте, мені ғаламтор жасап интеллектті пайдалана отырып, тесттер жұмысын орындап жіберейік кәдімгі балалар. Тесттер. Бірінші топ дала зона пампа, прерий, кели дегенмен, сельбас, кампос, екінші шөз зонасы. Тесттер, кәдімгі орындап тесттер.
Kırmaysa alda kızların hayır, çıkma. Anne geldi. Kim var? Çok anne geldi. Al şuraya. Kes. Aha, anne geldi. Anne geldi. Dala ол ормансыз кең жазықта орналасқан. Сондай-ақ ол негізінен шөптесін өсімдіктерге болатын. Және ол климаттық құрғақ сондай-ақ. Тусорги дегеніміз ол шөптердің шоғырланып болып бел көбісінде болады. Ал скреп, алса бұталар Ең болдым. Так, келесі. Тез Сенегал бұл оңтүстік Америкадағы Амазонка өзенінің бассейнінде орналасқан экваторлық ылғалды ормандар. Кампус Россия мемлекетінде орналасқан таулы үстірттегі субтропикалық далалар. Ильнёс оңтүстік Американың солтүстік Венесуэла мен Колумбия мемлекеттерінде орналасқан экваторлық және экваторлық белдеулердегі саванна. Так, сіздерге оңтүстік Америкадағы үлкен шөпті жазық даланы аталады. Енді балалар, соңғы мына тапсырманы яғни мен ойлаймын бүгін кішкене тақырып сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын, иә? Қазір жерде бағыттарымыз не бойынша бір-бір неден қылып беріп тұрайық, бір-бір бағыттан қойыңыздар өздеріңізге. Так, так, кім еркен алла өзі 9 балл деп бағалапты. Так, мен айтам. Тағы өзі 8 балл деп бағалапты. Молодец. Енді балалар біз соңғы кері байланыс жасап жіберейік сіздерге, иә? Стадион ары қарай. Түсінді ма? Мына жерге келіп, мен қазақ істеріңізді басып кетіңіздер. Қанша ұстаған ұнады ұнамады. Так, мынандай істеп беріңіздер. Так, бүйтіп беріңіз, әлемдік таудан беріңіз. Бүйтіп беріңіз. Егер де сіздерде 85-100% алсаңыздар, мына 3 баллар алды белгілеп қойыңыздар. 64 пен 84 алсаңыздар, 2 баллмен белгілеп қойыңыздар. Және 34 пен 63 болса 1 баллды белгілеп
istep жаңағы бірінші екінші орын алдыңыздар, сіздер 3 балл беріп қойдыңдар. Түсінікті ғой, иә? Тапсырма ал. Ал. Пожалуйста, бере салыңыз. Кейін. Жазып, ал,